Ассаламу алейкум. Мынау есіктер сықырлай бергеннен кейін бүгін андай бір 570 теңгелік бұрында бір сатып алған үйде тұрған устраняет скрип дейді. Қараңыздар қалай шығады дауысы. Шапқан кезде өте қатты дауыс шығады. Давайте осыны қолданып көрейік. Енді басында не болу керек, ондай жоқ менде қазір. Мына шетке септім, мына шетке септім. Одан кейін мынаны көрейік. Осы көптеу шығады дауысы. Үстіндегісінде көрейік. Бір-екі рет жауып. Азда болып қалды. Басылды дауысы шамалы. Қазір тағы бір-екі рет істесек, сонымен толықтай кетеді деп ойлаймын. Шамалы қолданғаннан кейін осы сықырлағанның барлығы кетеді негізінен. Алдындағыдай қатты емес. Қолданамыз. Мына жерде шамалы шеттері тиеді. Онына мен регулировка жасап, бері қарай сәл жылжытып, содан кейін ол да дұрысталады деп ойлаймын. Средство по борьбе с ржавчиной дейді. Устраняет скрип. Қымбат тұрмайды мынау негізінен. 20% деген. Осыны алсаңыздар, машинаға пайдаланатын ВД-шкалар ғой. Міне. Скрип басылды. Алдынағыдай қатты жоқ. Кішкене шығады енді. Біраз қолданғаннан кейін бұл кетеді. Барлықтарыңызға сәттілік. Шкафтарыңыз сықырламасын. Ассаламу алейкум.